қазақ айтысының ақтаңгері, қазақтың сүйікті перзенті, қазақтың маңдайына біткен ардақты ұлы Хамиев Дидарұлдарыңызды ортаға шақырғымыз келді. Аяқпен ойнайтын ойында қолын ауыртқан футболист. Дидар. Сөз бастайын ұстамай уақытты көп, отсаңдар сөзден маржан жақұт тілеп, айтуған қолымызды мазақ қылып, әйтеуір бір қызыққа батыпты кеп. Кеп тұрмын қызығына қырғыздардың, арайлап таңы бүгін атыпты деп. Ассалаумағалейкум жиналғандар, Бақытжанның қызына бақыт тілеп. Ендеше бұл Дидарды көрші халық, кеп тұрғам жоқ, негізі шоу шығарып. Үйімде тыныш қана жатқан едім, баяндайын сіздерге болсын анық. Құдай-ау, досың үшін не істемейсің? Жоқ жерден келіп тұрмын жол шығарып. Сапанның немересі шақырды деп, шапанның ортасынан қол шығарып. Шыққан соң Сарыарқада елік қырдан, өнерді өміріме серік қылғам. Досым деп өтінішін жасаған соң, немді аяйын Фархаттай бөрік тұлдан. Тойларың құтты болсын қырғыздарым, қуанған жүздеріңді көріп тұрғам. Қолым келмей тұрса да келіп тұрмын, керек қой осындайда жөнік тұрған. Ағайын балаларыңды қолдап жібер, сіздерге жырдан шашу беріп тұрған. Қолының ұшығана шықса дағы қол ұшын тисе екен деп еніп тұрған. Әнжінің ұрпақтары той қылды деп, әнжірін шашу қылып келіп тұрған. Сөйлесем қиып түсер алмас болдым, тілеген айтпайларға жалғас болдым. Тілеште беудей салуды білмейді екен. Айтошта бір боп тұр Жармасқанның, аспаппен сүйемелдейді дегенді естуші едік. Аспап сүйемел дегенді алғаш көрдім. Ағайын осы күнді аңсадыңдар, ендеше жырымызға тамсаныңдар. Мына қол ыңғайға келмей бара жатыр, десе де арнау айтып ән салыңдар. Қол соқсаң ауырғаным ұмытылар, ендеше көңіліме жол салыңдар. Қол ауырған жігітке қолдау беріп, қолдарың ауырғанша қол соғыңдар. Құдайым өлең жырды бойға бердің, тоқтамай қызыл тілім сайра дермін.
ішімдіксіз керемет той боп жатыр мұндайда, желбірейді-ау байрақ елдің. Арақсыз той жасасаң кейбіреулер аң-таң боп деп отырат, қайда келдім. Адамға емес Аллаға жағу керек, көңілінен шығу қиын қайран елдің. Ағайын арағы жоқ тойға емес, дәл бүгін арамы жоқ тойға келдің. Ағайын шарабы жоқ тойға емес, ішінде сауабы көп тойға келдің. Ағайын сырасы жоқ тойға емес, ішінде күнәсі жоқ тойға келдің. Күнәсі қалың болар тойға емес, дұғасы қабыл болар тойға келдің. Айтуған қолдап тұрса қапталымдай, естідіңіздер пау деп жатқанындай. Менен бұрын айтқызған ата-енесін, досымды керек шығар мақтауымдай. Бір қолмен өлең айтқан қиын екен, сақтанып та тұрмын ғой сақтанудай. Әйтпесе сандодада осы халық талай көріп жүрген шығар шапқанымдай. Шап десең ие бермей кетемін ғой, диярдың баптап жүрген аттарындай. Келгенде сарарқамның сауырына, сөйлейін қамшы салмай сауырыма. Ағайын бірін қалмай жиналыпсың, осынау екі жастың сауығына. Қырғыздың қырмызы қызы шығып жатыр, қара кесектің нар кескендей нар ұлына. Тілектейін алдаспан ұлды өсірген, бір сәлем құдалардың қауымына. Қара кесек дегенім қар орман ғой, ақ көңіл ақ ниетті адамдар ғой. Осынау екі елдің арасына құдалықтың іргесі қаланған ғой. Тілектейін серіге шығамын деп, аружан тотыдайын таранған ғой. Қырғыздардың қыздары осал болмай, бойындағы өнері саналған ғой. Өз қызындай көрсекен қара кесек, адамзатта анадан таралған ғой. Иншалла тастай батып судай сіңсін, қыз бала жат жұрттық қау жаралған ғой. Алдыңа келгенімде әнді бастай, қалмасын жырым таңнан таңғыласпай. Ағайын қолдауыңды тоқтатпаңдар, ақынға жүргеннен соң мәңгі достай. Достың көңілін қалдырмай келгенім ғой, фархатым жүргеннен соң арлы достай. Қарлығаштың тойына келіп тұрмын, қанатымен су сепкен қарлығаштай. Арнауым ел алдында арындасын, жырларым топ алдында жалындасын. Ал тілек қалыңдық қып алып жатсың, біреудің апа біреудің қарындасын. Зейіндерің мол болып бұл өмірде, пейілдерің ешқашан тарылмасын. Ал аружан қадамың құтты болып, болса екен барған жерде бағың басын. Ду
думан мен алтынайдай ата енеңіз келін емес қызындай қабылдасын. 90 сөздің түйінін айтар болсам, бастарыңнан бақ құсы арылмасын. Ниеттің әрқашанда оңы болсын, ырыс пен несібенің молы болсын. Көп шайнаған қазының дәмі кетер, осы мен арнауымның соңы болсын. Бір қолмен арнау айтқан ұлдарыңа, соғылған ағайынның қолы болсын. Екі жасқа тілейтін тілегім сол, әрдайым жортқанда жолы болсын. Тілекпен аружанның шаңырағы тек қана қуанышқа толы болсын. Рахмет. Дидар Хамиев, қошеметтеріңіз.